армысыздар, қымбатты көрермен, шуақты басталған күндеріңізге сәттілік, жүздеріңізге күлкі тілейміз. Семей телеарнасының эфирінде «Сәлем Семей» бағдарламасын бастаймыз. Студияда мен Азамат Калимбеков, және де әріптесім Асель Агибаева. Доброе утро, дорогие телезрители! В эфире информационно-развлекательная программа «Сәлем Семей». Как вы знаете, в течение 2 часов мы будем беседовать с нашими гостями на разные темы. А сейчас по традиции перейдем к просмотру прогноза погоды. Не переключайтесь. Арнамыздан алыстамаңыздар, сіздердің назарларыңызға ауа райы болжамын ұсынамыз. 9-шы маусымға арналған ауа райына болжам. Қараулы күн құбылмалы, күнде 27, түнде 18 градус жылы болады. Абарал өңірінде күн аздаған бұлтты, сынап бағанасы күнде 25, түнде 16 градус жылықты көрсетеді. Бесқарағайда күн ашық, күнде 29, түнде 17 градус жылы. Барадульхада күн құбылмалы, күнде 27, түнде 18 градус жылы. Қалбатауда күн құбылмалы, күнде 27, түнде 15 градус жылы болады. Көкпектіде күн құбылмалы, термометр күнде 27, түнде 15 градус жылықты көрсетеді. Үржарда күн аздаған бұлтты, күнде 26, түнде 16 градус жылы. Ақсуатта күн аздаған бұлтты, күнде 25, түнде 19 градус жылы. Аягөз өңірінде күн құбылмалы, күнде 26, түнде 18 градус жылы болады. Курчатовта күн құбылмалы, сынап бағанасы күнде 28, түнде 17 градус жылықты көрсетеді. Өскеменде күн құбылмалы, күнде 26, түнде 16 градус жылы. Семейде күн құбылмалы, күнде 29, түнде 19 градус жылы болады. Бүгінгі келіп түскен ауа райы легі осындай, шынымен де осындай шуақты басталған күніміз сәтті болсын дегіміз келеді. Ал енді бүгінгі біздің сәрсенбінің сәтті күні, бүгін қымбатты көрермендер, халықаралық достар күні екен. Бүгінгі біздің студияға жайғасқан қонағымыз өзі әнші, жаңағы өнердегі достармен танылып жүрген Қаршыға Елтан есімді жігіт, мінекей шығысымыздың жарқын жұлдызы. Қош келдіңіз, Қаршыға мырза. Қош көрдік. Көңіл күй қалай? Көңіл күй керемет. Ой, тамаша. Қалай жеттіңіз? Әдемі жеттім. Ой, тамаша. Расымен де, енді бүгінгі тақырып, жалпы достық күні екен. Иә, халықаралық достық күні екен. Енді өзіңіз дост деген ұғымды қалай түсінесіз? Енді дост деген ұғымды көбі дос пен жолдасты шатастырып жатады да. Иә. Дост деген ол сенің қайғыда да, қуанышта да қасыңнан әрдайым табылатын ол шынайы жанашырың. Жолдас деген енді жолдан қосылған, былайша айтқанда бір есеппен араласатын адам ғой. Иә. Осы бала маған бір пайдасы тиіп қалады ау, осы мен дос болайыншы деп сөйтіп араласатын адам. Өзім солай түсінемін. Yeah. Дос деген ұғым мен жолдасты шатастырмау керек те. Иә. Yeah. Енді Қаршыға мырза, өзіңізді жақсы білеміз, жақсы танимыз. Енді жан жағыңызды расымен де таспен емес, доспен қоршаған адамсыз. Енді осы өнердегі достарыңызға тоқталып өтсеңіз, жалпы өнерде достық болады ма? Өнерде достық болады десе де болады, ол адамның өзіне байланысты ғой. Иә. Yeah. Адамның өзіне байланысты. Мен өнерде де көп біраз достарым бар, шынайы жанашырларым. Жаңағы бір ән шығарсаң, болмаса бір бейнебаян шығарсаң, бір шынайы, шын жүрегімен құттықтап, соны қызғанбай саған шабыт беріп отыратын достарым бар, Аллаға шүкір. Сонымен қатар жаңағы клипқа түскенде де мен байқап жүрмін, өзіңіздің клиптеріңізде расымен де достарыңыз, иә, басым көпшілігі түсіру уақытында, иә, өзіңіздің достарыңыз жаңағы атсалысатын болады. Енді расымен де жаңағы клип деп қалдыңыз, ән деп жатырмыз, енді өзіңіздің шығармашылығыңызды тоқталайық. Қазіргі уақытта шығармашылығыңыз қалай жүргізіліп жатыр? Шығармашылық Аллаға шүкір жақсы. Мынау қазір енді не ғой, карантин ғой. Соған қарамастан көп білдіртпей, бұрын қалай қарқынмен жүрдік, дәл солай жүруге тырысып келемін. Әндерім шықты, бейнебаяндарым шықты карантинде де. Спасибо. А вот вы музыкант. Не могли бы рассказать свой творческий путь к музыке? С чего вы начали? С какого возраста? 2007 жылы 9 сыныпты. Сол кезде алғаш қолыма микрофон алып, сахнаға алғаш шыққан кезім. Оған да жаңа себепкер болған әкем үйде ән айтып отырғанымды байқап, сол шабыт беріп ән айтып көрсем бе деп сөйтіп, алғашқы 2007 жылы сахнаға шығып бастадым. Тойларға шықтық, концерттерге шықтық, жүрдік. Енді шығармашылыққа 2012-2013 жылдар дұрыстап бет бұра бастадым. Енді жалпы өзіңіздің
ауқымды бір жетістіктеріңізбен ақ тоқталып өтсеңіз жетістіктеріңізге. Ауқым жетістіктер мен конкурстарға қатысып, солай өзім солай тәрбиеледім. Себебі бірден тойға кіріп кетіп, былайша айтқанда халтура дейді ғой, олай жұмыс жасағым келген жоқты. Сондықтан конкурстарға қатыстым. Сан рет қатысып, сан рет түштім, орын алмай жүрдім солай. Бірақ сонда да сағым сындырмай, ары қарай жүре бердім, дайындалдым. Опыт жинайсың ғой, қатысқан конкурстан. Бір баланың жаңағы бір қимылын өзің аласың. Бір баланың жаңағы высокий нота дейді, сондайын аласың мысалы үшін. Қиналмай өстіп алсам болады екен ғой деген сияқты. Бұрын төмен нотасын айтып, солай-солай. Сахна тұрысы. Сахна тұрысы бар, сахнаның жаңағы мәдениеттілігі бар өзінің, соның барлығын жинақтап. Бірақ ең біріншісі қорқыныш жеңе білу керек те. Да. Қорқыныш. Мен басында дайындалып барам. Болды, өзімді сақадай сайымын деп барам, бірақ бір журиді көріп, болмаса бір мықты бір әншіні көрсең, қобалжып кетесің де. Дұрыс. Ең бірінші соны жеңу керек. Соны мен жеңгеннен кейін барып 2017 жылы халықаралық Тарбағатай жұлдыздар конкурсын жеңімпаз болдым. Тарбағатай жұлдыздар. Ол жерде 30-ға жуық мемлекет шақырылды, бірақ бір 20-25-тей мемлекеттен келді, Қытайдан, Өзбекстаннан, Моңғолиядан жан жақтан. Сонда Қазақстан атынан қатысып, солай Алланың қалауымен бірінші орын жеңіп алдым. Бірақ сол конкурсты ұтқаннан кейін барып ауыстым былай қарай. Себебі жаңағы бір конкурсты ұтасың, одан кейін тағы қатысып, бір ұтылып қалсаң бір қайтадан бір қаншама уақыт кетеді, сондықтан содан тоқтатып, одан кейін былай қарай өзімнің әндерім жазып, бейнебаяндарым шығарып, солай шығармашылыққа толық бет бұрдым. Ой, тамаша. Енді бейнебаян деп қалдыңыз жаңа сөзіңізде, шынымен де. Енді осы бейнебаяндарыңызға тоқталсақ, неше бейнебаян түсірілді өзіңізде? Аттары қандай? Осы уақытқа дейін 5 бейнебаяным бар. 2017 жылы бастадым алғашқы бейнебаяным. Уақыт өтер деген атты туындыма. Береке Сламқұлдың әніне жазылған, Нұржан Өмірбаевтың сөзіне жазылған, сол әнге түсірдім. Одан кейін «Тойда қыз» деген ән. Әр түрлі бағытта ән жазуға тырысам жалпы. Уақыт өтер лирикалық бағыттағы ән. Екіншісі жаңа «Тойда қыз» тойдың әні. Себебі тойға да шақырады, әр түрлі бағытты билететін вальс, әндер болу керек қой. Бұл Мейірбек Тәңірбергеннің әніне жазылған, Асқа Түйіндіктің сөзіне жазылған «Тойдағы қыз» әні. Ол Алматы қаласында түсірдік. Аллаға шүкір, жақсы қаралымы да, тойда да көп тарады. Одан кейін «Туған жер» деген туындым. Ол өзімнің туған ауылым, Тарбағатай ауданы, Ақсуат, Көкжір ауылы сол жақта түсірілді. Жаңа Ырғызбай Досханұлы атындағы әлемдік гран-при болды, соның аясында түсірдік. Ол жерде постановада ондай жоқ, барлығы шынайы болып жатқан. 140 километрге ат шапты, онда жаңа аттың шабысын түсірдік. Балуандар күресті, әлемдік гран-при оны түсірдік. Бокс болды, концерт болды, барлығы шынайы дүниеде. Ол да жақсы өтті халыққа. Одан кейін ескі әнді жаңартып шығардым. «Толқындай бира-бира шаштарың» деген кезінде айтылған ән бар Ямахамен. Оны бірақ эстрадаға ешкім шығармапты да. Соны жаңағы рұқсатын алып, сол әнді шығардым бейнебаянымен. Бірден бейнебаянымен ұсындым халыққа. А какая рабочая обстановка для вас будет идеальной, по вашему мнению? Мен өзімнің әуен дыбыс жазу орталығым бар. Студия звукозаписи дейді ғой. Сол жерде Семейдің әншілеріне ән жазамын. Өзімнің бос уақытымды сол жерде өткіземін. Өзіңіздің әндеріңіз? Иә, мен себебі өзімнің анасына ән шығарамын. Ешкім жоқ, жалғыз сол музыкамен отырған кезде шабыт жақсы келеді де. Прекрасно. Тамаша. Мынау жаңағы «Туған жер» бейнебаянына тоқталайықшы. «Туған жер» бейнебаянын соның бір барысын түсіндіріп өтіңізші. Расымен де жаңа шынайы деп жатсыз, ешқандай жаңа дайындықсыз бардық, өзіңіз бардыңыз. Жаныңызда қандай командамен, қандай ортамен қалай бардыңыздар? Сол қызықтарды айтып берші. Ортамен барғанда ол енді жаңағы сол олимпиадалық гран-при осымен 8 жыл өтті ғой. Оның идея авторы өзіміздің ауылымыздың ағамыз Бәдәлхан Камалханұлы деген ағамыз бар, сол кісінің қолдауымен, сол кісінің жаңағы жоспарымен өткен дүние. Ол клипте де сол жаңағы болып жатқан шынайы дүниелер ғой сол жердегі. Оған да жаңағы ауылдың көп азаматтар қолдау білдірді. Ағаларымыз жаңағы біздің ауылда да бір керемет ақын бар, Дулат Шідерен деген, сол кісінің сөзіне жазылған ол ән. Көкжіраның ақыны
идея авторда көк жүрөмүз ауылдын. Сол бир жагынан ауылды насихаттоо болду да, сол бейнебаян аркылы ауылдын шынай көрүнүшүн жана аңкылдаган эч кандай жасампаздык жок шынай дүйнөгө ауылда көп. Я адамдар сол бейнени халкка көрсөткүбүз келди. Бир жагынан жанагы сол Аксуат көк жерден кичкентай ауылымызды үлкөн телеарна аркылы элге таантуу максаты биздин ауылда да ошондой дүйнөлөр өтөт деген максатта түшүлгөн бейнебаян. А у вас были такие песни, которые были сложны для вас? Кыйын андер болот, ол дурус айтасыз, биринчиден конкурстук андер өтө кыйын. Он орындау себеби бир таналыста орындалмайт ол. Аусат, ар түрлү ичинде кыйынчылык туугузатын моменттер болот. Сонун баарлыгын өтөр нүктөсүнө дейин дайындалып барып орындау керексиң го. Себеби дайындыксыз барсаң ону эндерди айтуу кыйынга түшөт. Мына менде чыгармачылык өнөр, жанагы әнчилик өнөр бул энди кимден дарыган? Жанагы үйдө бир туускандарыңыздын ичинде, аналарыңыздын, акелериңиздин ичинде, туускандарыңыздын арасында ошо өнөргө жакын адамдар барбы? Өзүңүзгө кимден дарыган? Өнөргө жакын менің әкемнің туған ағасы бар, атам деймін, өзі сол кісі ақын, ән айтады, сол кісіден берілген шығар деп ойлаймын мен өзім. Өйткені әкем де анам да өлең айтпайды. Жаңағы анам мұғалім, әкем де мұғалім, әкем жаңағы қазақ күресін дәріптеп бапкер. Талай әлем чемпиондарын тәрбиелеген. Мен өзімде әкемде 13 жыл бұрын күрескем оқушы кезінде, кейін студент кездерде 1-2 жыл күресіп, кейіннен өнерге ауыстым. А у вас есть кумиры, которые, может быть, вас мотивировали, на которых вы пытались равняться? Кумир болады ғой. Әрбір әншінің кумирі болады ғой. Ол біреуге еліктеп, кейіннен өзіңнің жолыңды тапқан дұрыс та. Себебі қалатыны болады жаңағы. Дауысын айтты. Енді өзің шығасап, өзіңмен өзің бәрін жасай алмайсың ғой. Сондықтан бір адамға еліктеп, кейіннен өзің жолыңды тапқан дұрыс та. Кейбір балалар болады, еліктеп, өзінің әндерін жазады. Бірақ әлі сол кісінің жаңағы қимылы, тұрысын өзінің бойын қалып қояды да бойында. Сондықтан өз жолын тапқан дұрыс. Жаңа өзіндік образы, өзіндік стилі, өзінің жаңа халықтың алдында қалай ұстауы, өзінің қалыптастыруы, өзіндік болған дұрыс дейсіз ғой. Рахмет. Енді жалпы өзіңізде жаңағы бала кезіңізден кімнің әндерін тыңдап өстіңіз? Бала кезден Музарттың әндерін тыңдап өстік қой. Музартты тыңдамаған қазақ жоқ шығар. Музарттың әнін тыңдап өзімізше олар үшеу ғой деп жаңағы үш жігіттің басын қосып топ құрып қиялданып біраз концерт берген ауыл аймақтарда ондай кезде болған. Мен Сәкен боламын, мен Мейрамбек боламын деп таласып ше сол орын ауысып кетсе бүйтіп мен Мейрамбек едім ғой шетте тұрамын дегендей сондай кездерде болған. Иә, тамаша. Енді жалпы жаңағы осы шығармашылық саласында өзіңіз бірнеше уақыт мінекей атқарып келе жатырсыз, бірнеше жыл еңбектеніп келе жатырсыз. Енді осы шығармашылықтан бөлек жаңағы спорт жайлы айтып өттіңіз. Осы спорт тұрғысында жеткен жетістіктеріңіз бар ма? 13 жыл қатыстыңыз енді. 13 жыл қатыстым, иә. Менің күресім оқушы кезде жақсы жүрді. Оқушы кезде жақсы жүрді. Барған жерден орын алмай қайтпайтын, бір екінші орын ақпаса жаңағы коридорда тұрып жылап бір сондай кездерде болған да. Себебі әкем бапкер ғой, жаңағы ұятқа қалдырмау керексің, күресу керексің. Республикалық жарыстарда жеңімпаз болдым, топ жардым, үлкен чемпионаттарда да ұттым. Енді негізгі бағытым қазақ күресі болды мен. Қазақ күресінен көп жарысқа барамыз, содан жаңағы дзюдодан жарыс болады дейді мысалы. Бір ай қалғанда айтады, бір ай дзюдомен тренировка жасайсың, барасың, күресесің. Одан кейін бір аптадан қазақша болады, тағы ауысасың, самбо болады. Мен өзім негізі сол қазақша, самбо, дзюдо үш түрімен күрестім. Тамаша. Енді спорт пен өнер егіз деп жатады. Шынымен спорттан да, жаңағы өнер саласынан да топ жара беріңіз дегіміз келеді. Мынау енді жалпы өзіңіз білесіз, мысалы осы шығармашылық жолда мысалға жүргеніңізге нақты қанша жыл болды өзіңізге? 2012 жылдан бастап жүрмін ғой. Алғашқы авторлық әнім себебі осы 2012-де жазылды. Содан бастап мен өзім шығармашылыққа кірдім деп нақ айта аламын. Оғанға дейін енді жаңағы дайындық қой, сол ән жазуға дейін өзіңді жаңағы дайындайсың да, былайша айтқанда өз-өзіңді пісіресің ғой. Мына енді жалпы мен әншілерге қарап отырамын, мысалы әншілердің жаңағы өз жайлы сұрасаң, мысалы мамандығы жайлы сұрасаң, әншілік емес жаңағы басқа саладан келген, жаңағы өзінің бойындағы өнермен танылып жатқандар бар. Енді бір өзіңіз жайлы айта кетсеңіз, қандай мамандық иесісіз,
Өте орын сұрақ. Мен 2009 жылы мектеп қабырғасын бітірдім. Содан кейін заңгерлікке бардым. Қазақ инновациялық гуманитарлық заң университеті. КазГИУ дейміз ғой. Сонда 4 жыл сол жерде оқып бітірдім. Мамандығым жаңағы диплом юрист. Заңгерлікті бітірдім. Бірақ бітіре салып заңгер болып жұмыс жасаған жоқпын мен. Себебі ол мен жүрек қалауым болған жоқ та. Получается, музыканту не нужно музыкальное образование, да? Иә. Ол жерде оқып та біз жаңағы заңды оқығаннан қарағанда біз концерт беріп жүрдіміз. Қасында бір досым болды. Серік бол деген досым. Екеуміз бір партада отырып, ол да мен сияқты шатасып келген бала екен де. Екеуміз бірігіп сол өнер туралы, ән туралы айтып, мұғалімдерден ұят болмасын деп қасында балаларыма тырысып сабақты да оқыдық. Одан кейін жаңағы концертке шығып, сол жерде біз өзіміздің трио болып жаңағы Музарт деп айтып аттық қой. Ержан деген досымыз бар, үшеуміз. Ол да шатасып келген де, үшеуміз басымызды қосып, Асқар деген трио құрып, 2012 жылда сол университет қабырғасында концерт бердік. Трион. Бірақ елдің әндерімен. Өзіміздің бір авторлыған жоқ, бірақ елдің әндерімен сол университеттің ішіндегі мұғалімдерге, сол студенттерге концерт бердік. Сол кезде көп айтты мұғалімдер бізге. Сендер негізі өнер адамсыңдар. Мынаны бітіргеннен кейін міндетті түрде жаңағы музыкальный образование ал деген ақылдарын айтты. Одан бітіргеннен кейін бір екі жылда жүрдік, тойда жүрдік, анда мында жүрдік. Өзім жаңағы студиям бар, сол жерде жұмыс жасадым. 2014 жылы 2013-те университет бітірдім. 2014-тің аяғында неге оқуға түстім Астанаға? Қаржы полиция академиясына, финполиция. Ол жерден жаңағы Кукпурин енді. Тамамдадыңыз ба? 4 жыл оқыған енді уақытым бар, еңбегім бар. Зая кетпесін деп дальше ары қарай түстім сол Астанаға, қаржы полициясына. Ол жерде 2 жыл казармада оқисың. Бір жыл оқып біткеннен кейін финполиция жабылды. Одан кейін ары қарай Ақтөбеге ауыстырды. Сол жерде мен келесі жылы оқыған жоқпын, шығып кеттім. Оқып жалғастырған балалар болды, мен шығып кеттім де. Үшінші әнім жаздым Алматыға барып. Нүпіл деген туындым жаздым. Одан кейін шығармашылыққа толықтай кеттім ғой сол кезде. Бірақ кейіннен міне осы былтыр алдым музыкалық мамандығымды алдым. Шәкәрімді оқып бітірдім. Қазіргі таңда 2 дипломым бар. Жоғарғы музыкалық мамандығым бар. А какие у вас ближайшие планы на будущее? Жоспарларыңыз қандай алға қойған? Жоспар осы өнерді дамыту, ән жазғаннан кейін де көбірек танылса деген ниетім болады. Көбірек танытып, тағы да сапалы әндермен қоржынды толтыру. Қазіргі таңда енді әлеуметтік желі дамыған заман ғой. Осы семейде жүріп ақ жасайтын дүниені жасап халыққа танылсақ деген ниет. Рахмет Қаршыға мырза, өзіңіздің уақытыңызды бөліп келгеніңізге. Расымен де шығармашылық табыс тілейміз. Әндеріңіз таусылмасын, расымен де халықтың жүрегінен орын алып, әндеріңіз расымен де таныла берсін дегіміз келеді. Енді осы семей жұртшылығына айтар біздің қымбатты көрермендерге айтар тілегіңіз, жыл лебізіңіз болса, рұқсат, қазір сіздің әніңізді тыңдайтын боламыз расымен де. Әрине. Құрметті семей арнасының көрермендері, баршаңызға қайырлы таң. Күндеріңіз сәтті болсын, әрбір күніңіз шаттыққа, бақытқа толы болсын. Денсаулық тілеймін. Семей арнасын көріп тұрыңыздар. Рахмет, расымен де. 100 жылдан түңілмей дейді, енді 100-ңіз жылы екен, расымен де жарқырап жадырап жүре беріңіз осындай қазғалтыңызда. Енді қымбатты көрермендер, арнамыздан алыстамаңыздар, қазір міне Қаршыға мырзаның өзінің авторлық әнін тыңдайтын боламыз. Ал дәл... Саған ғашықтар көп қой, көп, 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 кө
кетіп қалушы еді билерімді көрген кезде тик топта Лүпілдетіп жүрімін ғой күнде хип хопта Есім кетіп қалушы еді билерімді көрген кезде тик топта Лүпілдетіп жүрімін ғой күнде Билегенің сен от қой, билегенің сен жоқ қой Саған ғашықтар көп қой Армысыздар, қымбатты көрермен, өздеріңізбен қауышқанымызға бізде әсел әріптесім екеміз қуаныштымыз. Экран алдына жаңадан жайғасқан көрермендеріміз болса, біз екінші сағатымызды бастаймыз. Дорогие телезрители, мы продолжаем нашу программу, и сейчас вашему вниманию прогноз погоды. Не переключайтесь. Иә, арнамыздан алыстамаңыздар, сіздердің назарларыңызға ауа райы болжамын ұсынамыз. Таныс болыңыздар. Прогноз погоды на 9 июня. В Карауле переменная облачность. Днем плюс 27, ночью плюс 18 градусов. В Абралы малооблачно. Днем плюс 25, ночью плюс 16 градусов. Бескарагай ясно. Днем плюс 29, ночью плюс 17. В Бородулихе переменная облачность. Днем плюс 27, ночью плюс 18 градусов. В Колбатау переменная облачность. Днем плюс 27, ночью плюс 15 градусов. В Кокпекте переменная облачность. Днем плюс 27, ночью плюс 15. В Уджаре малооблачно, днем плюс 26, ночью плюс 16 градусов. В Аксуате малооблачно, днем плюс 25, ночью плюс 19. В Аягузе переменная облачность, днем плюс 26, ночью плюс 18 градусов. В Курчатове переменная облачность, днем плюс 28, ночью плюс 17 градусов. В Усть-Каменогорске переменная облачность, днем плюс 26, ночью плюс 16. В Семее переменная облачность, днем плюс 29, ночью плюс 19 градусов. Ал біз әрі қарай сұхбатымызды жалғастырымыз келіп отыр. Бүгінгі біздің тақырымыз білімді ұрпақ. Расыменде қымбатты көрермендер білімді ұрпақ ол болашақтың кепілі деп дана халқымыз айтқандай бүгінде ел болашағы жас буынды заманына сай білімдетіп тәрбиелеуіміз керек. Адамзат баласының қол жеткізген ұлы игіліктерінің бірі білім. Қазынасы, ал білім сипаты алуан түрлі. Ол ұрпақтан ұрпаққа ауызша жазбаша түрде немесе көркем әдебиет арқылы да жеткен. Кітап адам баласының сан ғасырлық ақыл ойының жемісі, тарихы мен тағылымының алтын сандығы. Кітап дегеніміз алдыңғы ұрпақтың артқы ұрпаққа қалдырған рухани өсиеті. Кітап оқудан тиылсақ, ой ойлаудан тиылар едік деген еді Ғабит Мүсіреп атамыз. Расыменде кітап таңдап талғай оқи білу, оны түсіну мен түйсіну, алған әсеріңді өмір қажетіңе жарата білу әрбір адамның белгілі бір білімін пайымы мен парасатын айқындайтын алғышарттардың бірі. Шынымен де сондықтан да жастарымызды білімді болу үшін, жаңағы өз ортасында өзінің білімін арттыру үшін мектеп саласы болсын, жаңағы университет табалдырығы болсын, қандай оқу орында жүрсе де әрқашанда кітап оқуымызды тоқтатпауымыз қажет. Бүгінгі біздің тақырыбымыз білімнің дамуы. Студияда қонақта Мөлдір Ахмерова, қош келдіңіз. Қайырлы күн. Мөлдір, добро пожаловать в нашу студию. Расскажите немного о себе. Мен қазіргі таңда осы Алматы қаласында журналистика мамандығын оқып жатырмын.
Қазіргі осы, мен өзім осы Жарма ауданы, Қапанбұлақ ауылындағы Тұрлыхан Хасен атындағы орта мектебінің түлегімін. Былтырғы жылы тәмамдадым. Жалпы мен осы журналистикаға, өз сөз байлығымды, шығармашылық жолға ең бірінші кітап алу десем болады. Өйткені кітап оқуды мен кішкентай кезімнен жақсы көріп, соған талпынып оқып, сол арқылы сөз байлығымды, сөз қорымды жалпы кеңейттім десем болады. Қазіргі таңда осы жастарға барлық осы 21-ші ғасыр ақпарат пен технологиялар заманы болғандықтан оқимын деген адамға әрдайым барлық жағдайдан жасалынып жатыр. Мысалы, елбасымыз осы 2019 жылды жастар жылы деп атаған болатын. Мысалға, қазіргі таңда оқимын деген әр адамға барлық жағдай, мысалға, білім саласында болашақ бағдарламасы болмасын, және де ауылға, мысалға, сондай түрлі-түрлі осы бағдарламалар, көптеген жұмыстар жүргізіліп жатыр. Жалпы, маған ең бірінші осы шығармашылық жолға кітап көп көмегін тигізді. Тамаша, насымен де мінекей. Жалпы, енді өзіңіз білімді қалай түсінесіз? Енді қазір өздеріңіз жассыздар, өздеріңіз оқушысыздар, мектепте енді тамамдап, мінекей университет табалдырын енді аттап жатсыздар. Енді жалпы осы уақытқа дейінгі жаңағы өзіңіздің ойыңызбен білімді қалай түсінесіз? Асық болыңыз. Жалпы білім өмір шырағы деген ақыл сөз дұрыс айтылған деп ойлаймын. Өйткені білім бұл қолдағы шырақ. Егер шырағын биік жанса, ол саған әрдайым дұрыс бағыт бағдар беріп, әрдайым дұрыс жол беріп отырады. Мысалға, қазіргі таңда білімсіз адам, қазіргі 21-ші ғасырда білімсіз болу өте қиын деп ойлаймын. Өйткені білімді болсаң, сен әрдайым алдыға қарай жетелеп бір белгілі бір мамандықты, ғылымды меңгеруімізге болады. Жалпы білімді болу қажет деп ойлаймын. Және де қазіргі салада осы мысалға елбасымыз түрлі мүмкіндіктер беріп отыр. Ғылымда болмасын, білімде болмасын, мысалы қазіргі таңда IT саласына да еліміз осы жоғарғы осы 30 елдің қатарына кіруге көптеген бағдарламалар жасап отырғандықтан, мысалға көптеген осы мектептерде арнайы платформалар, арнайы бір жаңартулар мен оқытулар болып жатыр. Университет саласында да мысалға арнайы бір мектептерде барлығын осы компьютермен толықтырылып отыр. Бұл бәрі осы білімді, жалпы білімді құрайды деп ойлаймын. Расымен де енді жалпы білімді жастарды сонымен қатар білімді етіп, жаңағы осында жеке тұлға ретінде қалыптастыру бұл мемлекетіміз үшін маңызды болса, ал мұғалімдер де мұғалімдер үшін қауымның артылар жүгі ауыр екені баршаға мәлім. Жалпы енді қоғамның дамуындағы бұл да бір маңызды мәселелердің бірі бұл білім беру жүйесі. Расымен де осы тұрғыда айтқымыз келетіні, білімді жастарымыз, кітап құмар жастарымыз көп болсын дегіміз келеді. Енді жаңа Мөлдір ханым сөзіңізде байқап отырмыз, осы шығармашылық жолдамын деп жатсыз. Мінекей журналистика жолында қызмет, жаңа журналистика жолын оқып жатыр екенсіз, сонымен қатар ән саласында да, өнер саласында да өзіңіздің бар екені белгілі. Енді осы шығармашылық жолға өзіңізді кім баулады? Мен жалпы кішкентайымнан осы мектеп кезінен бастап түрлі сайыстарға, түрлі облыстық, республикалық сайыстарға бірден, қандай да бір мектепте шаралар немесе осы сыртта болып жатқан шараларға бірден қатысып, әр апта сайын мысалы сайыстарға жүргізіліп отырды. Соның ішінде маған мысалға әдебиет саласында қазақ тілі мамандарының ішінен Ашербаев Ерлан Жұмаханұлы, Жармағанбетова Ғали Қапашқызы деген өзімнің ұстаздарым көп еңбегін тигізді деуіме болады. Ол кісілер қандай да осы шығармашылық жағынан әдебиетке оқуға, мысалға мәнерлеп оқу болмасын, грамматикалық тұрғыдан көп еңбегін сіңірді. Мысалға мен осы мектептік шараларда Қанипа Бітібаева, Абай оқулары, тағы да басқа да Мұқағали, мысалға сондайлар сайыстарға үнемі сыртқа шығарып, үнемі алдыға жетелеп мені көрсетіп отырды. Мысалға кейбір сайыстарда мысалы сүріну әрине болады, сол кездерде мұнай ма, ешқандай да түк болмайды, алдыға қарай жетелеп, керісінше алдыға қарай жетелеп мені осындай журналистик тұрғыдан маманның ретінде шығарды деп болады. А расскажите немного о своем опыте поступления вот в Алматы. Почему именно Алматы? Мен Алматы қаласында қазір оқып жатырмын. Ең бірінші бізде осы былтыр бітірген жағдайда карантиндік шаралар осы басталған болатын. Сол кездері бізде онлайн түрде біз творческалық емтихан тапсырдық. 11-ші мысалға біз бірінші тур бізде есте түрінде болды. Біз онлайн болғандықтан ноутбуктың алдында 3 сағатта есте жаздық. Одан кейін 2-3 күн арасында демалыс беріп, екінші күні бізде сұрақ жауап. Мысалға біз мектептегі осы көптеген жетістіктерімізді, солардың барлығын өткіздік екінші турда. Ал екінші турда көбінесе бізде сұрақ жауап болғандықтан бізде осы 130-ға таман сұрақтар болды, солардан қойды мысалға журилар. Содан мысалға 40-тың 40-ын 2-нен 80 балл алып осы Алматы қаласында қазір оқып жатырмын. Молодец. Тамаша. Енді осы
сонымен де былтырғы жылмен салыстырғанда биылғы жыл осы соңғы 2 жылдық жалпы білім беру жүйесінде де жаңа өз кері әсерін тигізіп жатыр. Пандемия деп жатады, жаңа карантиндік шаралар болсын, білім жүйесіне біраз болсын жаңа кері әсерін тигізді. Енді осы оқушылар тұрғысынан, осы оқушылар тарапынан жаңағы онлайн оқу форматы сіздер үшін қиынға соқты ма? Жалпы оның бір жағынан қарасақ, бізде мысалға Teams деген, Zoom деген программалар бар. Біз арнайы өзіміздің универдің платформалары болады. Сол арқылы сабақтарымызды өткіземіз. Мысалға онда микрофон қосылып тұрады, арнайы камералар, мұғалімдер лекциясын болмасын, арнайы сабақтарын сол платформалар арқылы өткізді. Бізге ондай бір қатты қиындық түсіре қоймады. Дегенмен әрине онлайн болғандықтан ешқандай мұғалімдерді бастап да таны қойған жоқпыз. Енді бірінші жыл болғандықтан курпаластарымызды, мұғалімдерді көрмедік. Ал мысалға, егер де біз 100-100 көрген уақытта студияларда арнайы бір мысалға жұмыстар, тәжірибелер, практикаларды одан әрі жақсы өткізер едік деп ойлаймын. Дегенмен бізде сабақтарда мысалға ағылшын тілінде өтетіндіктен, мысалға көптеген лекциялардың барлығы демонстрация экраны дейді. Сол арқылы да болады. Және де көптеген мысалға мұғалімдер өздерінің лекцияларын, соның барлығын бізде ноутбукта өздерінің бағдарламаларымен өткізіп отырады. Тест болмасын, лекция болмасын, конспекттерін. Да. Негізі қолайлы бір жағынан. Как прошел ваш первый курс в университете? Как вам в целом журналистика? Әрине маған журналистикаласы өте ұнайды. Ең біріншіден, бұны мен кішкентай кезімнен армандадым. Әсіресе теледидарда көрсетіп жатқан ағапайларыма қарап, өзімде кейін осылай дәл осылай сахнада теледидардан көрсем, елімнің жұртымның осы халықтың мұң-мұқтаждың теледидардан айтып, белгілі бір маман иесі осы тілші болсам деген арман болатын. Жалпы бірінші курсты жақсы аяқтадым. Өзім мектепті жалпы қызылға бітірдім. Және де осы ұлттық бірыңғай тестілеу болды. Әрине ол карантиндік шаралар болды. Ол қиындық болды. Әсіресе стресс түсірді. Былтырғы жыл енді әрине қиын ауыртпашылықтармен өтті. Біз көбінесе бірінші емтихандарымыз енді бірінші кезінде әрине білмедік қалай өтілу керегін. Қызық болды әрине. Мысалға арнайы дедлайн деген уақыттары болды. Біз сол уақыттан асып кетпей, сол сәттерде өткізуге тырысып, жалпы емтихандардың барлығын сәтті аяқтадық. А как вы справлялись со стрессом, с переживаниями перед сессией, перед экзаменом? Әрине, өз-өзімді жұбатып, ата-анам жағынан қолдау болды. Ол әрине қазір онлайн болып жатқандықтан, келесі бір 100-100 болған уақытта бұл стрессті жоямын деген ойдамын. Әрине, түнде мысалға дайындықтарда өз-өзімді жұбатып, сен керісінше алдыға қарай, сен мықтысың, өз-өзіңе сен деген сияқты өзіме демелер айтып, жақсы тапсырып шығатын. Енді өзіңізге тоқтала кетейік, мысалы, қандай шығармашылықпен айналысасыз? Хоббиңіз қандай? Хоббиім. Мен өзім кішкентай кезімнен шығармашылықпен айналысқандықтан көбінесе мысалға журналистика мен дизайн саласы, сурет саласы бір шығармашыл адамдар деп ойлаймын. Мысалға мен фантазиямен өзім сурет саласын, сурет жақсы салам деге болады, ән айтамын, және де ата-анама көмектесіп тәтті тағамдар даярлауға көбінесе осындай, және де көркем шығармалар оқуда сондай-сондай хоббиларым бар. Очень талантливая девушка. А в школе какой у вас был самый любимый предмет и почему? Әрине, мен журналистика мамандығы болғандықтан, көбінесе сөйлеуге, әдебиет, қазақ тілі сынды сабақтар ұнайтын, әрі талпыныспен, бір белгілі бір шабытпен қатысатынмын. Әр сабағынан қалып қоймай, кейбір қызықты сәттер болған, мысалға ауылда аймақ болғандықтан, кейде бір боран болып қалады, кейде бір аяз болып қалады. Сонда мен таңертең ерте тұрып, мен сабаққа барым керек. Бүгін мен әдебиеттен жаттауымды айтуым керек деп, сонда ерте тұрып алып отырады екен. Сондай бір қызықты сәттер болған мектеп кезінде. Тамаша. Осы өлеңдерді оқисыз ба негізі? Иә, өлеңдер оқимын. Поэзияны. Қазір өзіңіз білетін поэзия бар ма? Поэзия бар. Оқып берсеңіз. Так. Әдемі сағат таңдайсың. Көресің ұстап әрғайсың. 10 сағат сатып алсаң да, уақытты сатып алмайсың. Ойлама, бәрін білем деп, шалқып та тасып жүрем деп, уақытын алтын қазынан жұмсауын керек үнем деп. Айбынын асып тұрса да, байлығын тасып тұрса да, уақытын ақшан қолдағы, ақшанды босқа жұмсама.
деген сынды. Спасибо большое. Тамаша, Мөлдір ханым, қандай керемет, мінекі, осы уақытыңыз жоқ екен, шығармашылыққа жаңаға, сурет салуды жақсы көреді екенсіз, сурет салумен қатар, мінекі, поэзияны біледі екенсіз, жаңаға, әнді де жақсы айтатын шығарсыз, шығармайды. Енді, қымбатты көрермендер, біз тікелей эфирдеміз, мінекі. Жағасқан қонағымызға қоятын сұрақтарыңыз болса, біздің байланыс нөміріміз 34-15-64 хабарласыңыздар. Ал біз сұхбатымызды әрі қарай жалғастырамыз. Мөлдір, а что бы вы посоветовали первокурсникам? Каких ошибок избегать? Ең біріншіден, бір орында қалып қоймай, еңбектеніп көп кітап оқу керек деп ойлаймын. Ең бірінші студент болған шақ, әрине қызықты дейді ғой. Бірден бірінші курс болған уақытта мұғалімдерге көрініп, бір орында қалып қоймай, ізденіп, талпыну керек. Мысалға, бірінші курстан көрінсең, мұғалімдер ары қарай сені бірден алып кетеді, сенің оқитын бала екеніңді мысалға бірден біледі деуге болады. Мысалға, студенттік шақта көптеген универде, мысалға, өзінің клубтары болады, оқуға, мысалға, қандай да бір шаралар өткізіледі. Сондай сайыстардан үнемі қалмай, тыңғылықты дайындалып, үнемі дамуда болу керек деп ойлаймын. Мысалға, сессия, рубежка дегендер болады. Соған әрдайым бір ақылмен, әрбір лекцияны тыңғылықты тыңдап, соған дайындалса, қандай да бір жеңістерді жетеді деп ойлаймын. Ой, рахмет. Ашығын айтқан кезде, жаңағы келген студенттің бос уақыты болмауы керек дейсіз ғой, егер де бос уақыты болмайтын болса, жаңағы өзінің даму жағынан да пайдасы тиеді, сонымен қатар білім жағынан да оқу жағынанда мұғалімдердің алдында жаңағы өзінің абырой үшінде қызмет атқарады дегіңіз келіп отыр. Жақсы, енді өзіңізге жаңа таңғалып отырмыз, сурет саласынан да бар екенсіз, жаңа хоббиларыңыз да тамаша екен, мінекі журналистік жолда еңбектеніп жатырсыз, жаңа поэзия оқып бердіңіз, енді бір қонақ кәде болсын, бір әніңізді шырқап берсеңіз біздің теле көрермендерімізге. Жалпы осы жас жеткіншектерге, кішкентай балаларға айтарым, армандаңыздар, арманнан мақсатқа жетуге болады дегім келеді. Осы Жазира Байырбекованы армансыз күнім болмайды ән айтсам. Бақытта жанман, сонда да бірақ көңілім кейде толмайды. Алансыз күліп жүрген кезде де армансыз күнім болмайды. Аспанды күнде айналар күнге арманым өлсе сол қайлы. Бақытқа сенемін, армандай беремін, армансыз күнім болмайды. Армандап ғұмыр кешемін менде, бір үміт қалсын ішімде. Арманмен бірге өсемін менде, адам болып қалу ішінде. Ой, рахмет. Спасибо за прекрасное исполнение. Әрине, қандай керемет. Ал енді Мөлдір, біздің семей жұртшылығын айтар, біздің телекөрермендерімізге айтар, қымбатты көрермендерімізге айтар, жылы лебізіңіз, тілегіңіз болса рұқсат. Семей жұртшылығына айтарым, әрдайым дамуда болайық, еліміз жұртымыз тыныш болсын, білімді жастар көбейе берсін, біздің алар асуымыз әлі алда, елімізді жұртымызды биіктен көрсете берейік деген келеді. Ой, рахмет. Өзіңе де шығармашылық табыстар тілейміз. Шынымен де еңбек жолында болсын, өнер жолында болсын, білім жолында болсын, аянбай еңбек ете беріңіз. Сіздерге де көп рахмет. Біздің жастарымыздың да, расымен де біздің оқушыларымызда, жастарымызда бір болашақта өзін қалыптастырған, жеке тұлға ретінде қалыптастырған жастарымыз көп болсын дегіміз келеді. Ал енді осымен біздің сұхбатымыз тәмам. Біз сіздермен қоштаспаймыз. Келесі кездескенше, жүздескенше дегіміз келеді. Яғни қазір сәт сағатында сіздермен жүздесетін боламыз. Дорогие телезрители, второй час нашей программы подошел к концу. Спасибо наши уважаемые гости за приятную беседу. А мы с вами не прощаемся. Қазір үшінші сағатта жүздесетін боламыз, яғни сәт сағатында. Арнамыздан алыстамаңыздар.